Мына жерде осыдан бірнеше күн бұрын балаларға арналған арнайы алаңқай болған. Енді бұл орыннан сәбилер үнін ести алмайсыз. Себебі 5 қабатты тұрғын үйге тиесілі тоқымдай жерді Нұр Отан партиясы еншілеп алыпты. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, бұл жерде 5 қабатты әкімшілік ғимараты бой көтермек. Жилье, как молодая семья. Біз мына үйді жас отбасы ретінде алдық. Енді құрылыс жұмыстарын жүргізетін болса, біздің үйді іргетасы үңірейді ме деп қорқамыз. Бірнеше мәрте хат жаздықты, бірақ бізбен санасқан ешкім болмады. Бүгін ғана құрылыс басқармасынан жер Нұр Отан еншісінде деген жауап алдық. То получается, мы лишимся единственной крыши. Тұрғындар Нұр Отанның бас партиямыз деп басынғанына қынжылады. Себебі олар балалардың құмды ойнап әткен жектепкен жерін қоршау кезінде үй иелеріне ескертпепті. Енді осы жерде мына Нұр Отан 5 этажды ғимарат соғады екен. Төменгі жағын бана арендаға береді деп жатыр. А неге бізді мына осы үй тұрғындармен ешқашан ешкім бізге не берген жоқ? Что бізден рұқсат алған жоқ, бізге бір ауыз даже айтқан да жоқ. Алдын ала осындай болады деп. Ал мынау жел тұрса да желбіремейтін, тігісі сөгіліп жыртылу алдында тұрған ту Жетісу ауданының әкім аппаратына тиесілі. Нұр Отанның еншісіндегі жер телімі де осы ауданның қарамағында. Даулы мәселенің мән-жайын білу үшін алдымен Жетісу аудандық әкім аппаратына бардық. Алайда мемлекеттік рәмізге немқұрайлы қарайтын әкімдік қызметкерлері бір топ журналистерді ғимаратына кіргізбеді. Ал аудан әкімі Талғат Разақов камераны көргеннен қашты. Мына жерде детский площадканың орнында балаларға арналған құрылыс жүріп жатыр. Осыдан соң әкім тілшілермен жабық есік жағдайында сөйлесті. Таспагерлерді кабинетіне кіргізуден қорыққан шенеунік тілшілерге шірене сөйледі. Детский балалар ойнайтын алаңқай болған. Қазір сендер сен болдың деп отырсың ба? Иә, болдым. Детский площадка жоқ. Қазір жоқ. Иә. Бұрын бұл бұрын соңды болған дейді. Өсек әңгімені тыңдамын ғой. А білмей жатып оны детский площадка ана. Біз енді сол жақта тұрғындардың айтуына не отырмыз ғой. Мен саған айттым, бұл самолет неміс тұрып ұшып келеді десе сенесің ба? Біз енді сол екінші тарапты сіздердің тараптарды тыңдау үшін келіп отырмыз осында. Әкімнің дөрекі қылығын көріп, одан мардымды жауап ала алмайтынымызды білген соң, оның орынбасарының көмегіне жүгіндік. Алайда әкім орынбасары жер телімі Нұр Отанға тиесілі емес деп ақталды. Ғимарат сын, офис секілді бірдеңелер. А оның қожайыны? Қожайыны қазір кезде белгісіз кім екен, бірақ оны біз өңменгенге қарастырамыз. Нұр Отан партиясы қалалық филиалына тұшымды жауап беретін ешкім болмады. Тек телефон арқылы ғана партия мүшелерімен тілдесуге мүмкіндік туды. Әдеттегідей басшыларымыз бітпейтін жиналыстың бірінде деп жауап берді. Кешіріңіз, ол жайында қазір жиналыста тілдіктеріңіз әйшен еді. Осы қоғамдық саяси жұмыстар бөлімінің меңгерушісі Қайымнар Табиев Қайымнар Тұрдақынұлы деген кісі, сол кісі комментарий бере алады. Ол жайында мен бейхабар екем. Ол жайында мен сізге не айта алмаймын. Қатысты комментарий айта алмаймын. Енді мына жерде балалардың бақытты күлкісі емес, партиялық ұранның үні естілетін болады. Ал сәбилер болса, қуыршағын құшақтап, көрші алаңның алаңқайында ойнауға мәжбүр.